Assalamualaikum. Бүгін 2021 ноябрьдің 6-сы. Бүгін өте бір маңызды нәрсе туралы айтайын дегем. Мына қазақ пен ұйғырдың араздығы барынша қалып жатқандар бар. Олар қоздырып жатқандар не? Олар Қытай жобасы. Сондықтан пенжімдегі оқиғаны, мисал бір мектеп оқушыларының жай бір төбелесті. Былайын шығарасаң, балалық кезде оның бәрі бір қызықты ойын түрлеріне жатады ғой. Қызықты. Сол кезде үстіп төбелесіп немене етті деген. Ол төбелесіп немене қылғанды, соны бір саяси дүниеге айландырып, оны екі жақты не қылғызып, үлкендерді араласқызып, бүкіл мемлекеттен кейін халықаралық мәселеге айландырып сөйтіп жатқан басқа бір саясиландырып отырған дүние бар. Бұл белгілі нәрсе. Кезінде мына Шелектегі оқиғанда кейбір кәсіпкерлер нелер араласып, солар барынша қоздырды. Ішінде мен танитын жігіт те болды, сотталып кетті, солар 4 жыл отырып келді. Ал жаңаректегі қолдап не қылған кәсіпкерлер кейін жоқ болып кетті. Ал енді Қытайда 4 жыл қазақ қандастар қырғындалған кезде 5 жыл болып қалды биылмен. Bir ауыз сөз жоқ оларда. Bir ауыз сөз айтқан жоқ. Сонда олардың ұлтшылдығы тек қана ұйғырға келген кезде ояна қала ма? Жаңаректегі бәлем бірдеңкені көрген кезде қоза қала ма деген сияқты. Сонда солардың ұлтшылдығы, солардың бүкіл патриоты, бүкіл адами иманияты сол ұйғырға келген кезде қоза қала ма? Қытай жаңа компартиясы қырғындаған кезде оның ұлтшылдығы ұйықтайды. Бұны қалай түсінуге болады сонда? Осыны бір сараптап, миттан өткізіп көрейікші. Алла тағала Құранда айтады ғой, сараптаған адамдарды Алла жақсы көреді дейді. Бір нәрсені дейді. Ой жүгірткен адамдарды дейді. Сонда осыған бір ой жүгіртіп көрмедік пе? Сонда ұйғырға, болмаса тұңғанға, тағы шешенге, қырғызға, сонда біздің ұлтшылдығымыз соғы кездеген ояна қала ма? Сондықтан бұл нәрсені ойлану керек әрбір адам. Мысалы, Бақтыбай дейтін аға. Ол кісіні жақсы жағынан ойлаймын әрине, бірақ менің бір таң қалғаным, мына Қытайда 4 жыл қазақтар, қандастар қырғындалған кезде бір пікір білдірген жоқ. Бір адам қараша түсіп арыз берген жоқ. Сонда ұйғырдың мәселесі көктемде қалай шықты? Сол кезде, Серікжан сөйлеген кезде, сол кезде айғайға сүрен салып шыға келді. Одан кейін жаңаректегі басқа нәрседе жоқ, дәл осы тағы ұйғырдың мәселесі шыққан кезде сол кісі белсенді болып шыға келді. Оны не деуге болады? Сондықтан ол кісінің мен жалпы ниеті дұрыс шығар деп ойлаймын. Жақсы, әрқандай нәрсені Құран сүннетте жақсы жағынан ойлайды дейді. Сондықтан осындай нәрседен сақтану керек. Жаңаректегі өзіңнің бауырлас халқыңа келгенде мықтысың, өзіңе зорсың, өзгеге қорсың. Сонда сенің жаңаректегі әділетің, сендегі иманиятың, сенің адамдығың, сол бауырлас, діндес бір мұсылман халыққа мықтысың ба сонда? Мұсылман халық, екі мұсылманның бір-бірімен төбелесуін үлкен күпір дейді исламда. Оны кәдімгі ғалымдардың айтқанынан естігенім бар. Сонда сол жаңаректе барынша араздықты қозғап соған айдап салатын, ол фитна дейді, сөздің фитнасы дейді. Менің айтайын деген бірлікке шақырып отырмын. Біз мұсылман түркі халықтар бір болуымыз керек. Кімде-кім түркі халқының бірлігіне нұқсан жеткізетін болатын болса, олар жаңа арандатушы. Бірақ ауыз сөз. Басқа не деуге болады? Мен туысым болса да ашық айтам, мысалы. Сондай бірлікке нұқсан келтіретін болатын болса. Сондықтан біздің жауымыз ұйғыр емес. Қазақ пен ұйғырдың тағдыры бір. Оқитын Құраның, сөйлейтін тілің бір. Түбің бір түркісің. Қай бетіңмен жаңаректегі оған қылыш көтеріп болмаса жаңаректегі жұдырық көтересің. Біз бұндай нәрседе сабырлы болуымыз керек.
бауырлас халыққа мықты болып жаңіректегі. Аю мен айдағарға құл болам десең, дәл соны істейсің. Басқа ештеңке жоқ. Күнбатпас империя Англия мен Американың өзі қорқып отыр. 2030-да Американың өзін Қытай аламыз деп отыр. Сен кімсің соның орнында? Сен көлеміңмен қойып жұтып алады. Сондықтан адамзат қоғамында болмаған дүниелермен жаңа технологиямен қазақ қандастарды қалай қырғындалғандығын, жаңа мұсылман бауырларды қалай қырғындалғандығын бәрін көріп отырып, енді сол жаңіректегі сенікі сол жаңа түркі халқының ішіне шегіріп арасына сызат түсіріп, соған қарсы шығу Қытайдың ұпайын толықтап беру бір ауыз сөз. Ұйғыр мен қазақтың бірігуінен Қытай өлердей қорқады. Сондықтан түркі халқының бірлігіне сызат түсіру бұл өте жеңіліс табудың жаңағы дұшпаныңның мақсатын орындауының негізгі механизмдік күші. Сондықтан бұндайдан сақ болу керек. Жалпы Қытайдағы шығыс Түркістан азат болмай, о жақтағы қазақ пен түркіге жалпы тыныштық жоқ. Мысалы, компартияның ғұмыры созыла беретін болса, оларды қырғындап отырады жаңіректе. Сенің бас еркіндігің болмаса, басқа еркіндігің болмаса, сен кімсің? Дініңнен, тілінен, ұлтынан бәрінен айырсың. Тек қана аман қалса болды деді бір дәнішпен өткенде, әулие. Күн көсем. Соның үш құндылықтың бір құндылығы жоғалатын болса, жоқ болып кетеді ол ұлт. Ересейдің кезінде көрді ғой, ұрмай соқпай жоқ болып кетті сол ұлт. Ал енді анандай кісілік неменесінен айырып бүкіл неғылып жатқан жерде сонда амандық бола ма? Сол үш құндылығынан айырса, дініңнен, тіліңнен бәрінен айырса, ол жаңіректегі Қытайдың жүрек сөзін айтқан деген сөз. Жүрек сөзін айтып, жүрек сөзін қазақтың аузымен айтқызып отыр олар. Сондықтан бауырлар бұдан жаңіректе әрқандай нәрсені бір сараптап мидан өткізу керек. Біз ұйғыр халқымен қашанда мәңгілік доспыз, мәңгілік біргеміз. Сондықтан бұл нәрселерге біз салқынқандылықпен қарауымыз керек. Бүгінгі өзін ой пікірін білдіруші тәуелсіз журналист Серік Боқан. Менің WhatsApp нөмірім 8747 152 44 32.